Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şirah li sadri ve yessir li emri ve ahlul uqdatan min lisani yefkahu kavli. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kurmette cemaat, kurmette körermendir. Bugünkü toktalatın takırımız jalpı жақсылыққа шақыру, жамандықтан қайтару ол исламдағы 40 парыздың бірі, әр мұсылманға міндет болған, міндеттелген Алла Тағаланың парыздарының бірі болып есептеледі. Пайғамбарымыз Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям Абу Хурайра радиаллаху анхудан жеткен хадисте қала Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллама мурру бил мағруфи ва ин лам таъламу وَنْهَوْ عَنِ الْمُنْكَرْ وَاِنْ لَمْ تَنْتَهُ عَنْهُ دِيْتِ Жақсылыққа шақырып, жамандықтан қайтару, қайтарыңдар және оған бой сынбаса да айту ол міндет болып табылады деді. Жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мына хадисті келтірген дейік, жаңа келесі бір хадисінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қала İnna minan nasi nasan mafatihu lil khayri ve magaliqu lil sharri dit. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisin manasında adamlar sonday bir adamlar var. Olar jağı jamandıkka jaqsılıqtın esigi jamandıqtın jamandıqqa tosqaul bolatın adamlar var dit. Ve inna minan nasi nasan mafatihu lil shayri ve sharri ve magaliqu lil khayr dit. Немесе керісінше бір адамдар бар, олар әр дайымда жаңа Құдай сақтасын жамандыққа бұйырып тұрады, немесе жаңағы жақсылыққа, қайырлы іске оған кедергі болып тұратын адамдар бар дейді. Сондықтан қандай бір жамандыққа жасайтын, жақсылыққа қайтармайтын адамдарға сондай бір өкініш бар дейді. Пайғамбар Алла Тағала қасиетті Құран Кәрімде Тауба сүресінің 71-ші аятында "Вал муъминуна вал муъминат баъдухум аулияу баъд ямуруна бил маъруф ва янхауна анил мункар" дейді. Сондай момын мұсылман ер адамдар және әйел адамдар олар бір-біріне дос, әулие дейді. Олар жақсылыққа шақырып, жамандықтан қайтарушылар дейді. Сондықтан әр мұсылманның жалпы шариғатта, ислам дінінде осы міндет болғандықтан әр мұсылман, ол кез келген діндар адам болсын, басқа да дінін білген адам жамандықты көрген уақытта оны жамандықтан қайтарып, жақсылыққа бұйыру ол әр мұсылманның ісі болып табылады. Өйткені кез келген мына қоғамда болсын, жалпы жамандықты көріп атқан жағдайда оны міндетті түрде жаңағы жамандығын айтып, біліп, оған ескертіп, хабар беріп, ол исламда, шариғатта тыйым салынған нәрсе деп айту ол міндет болып табылып, жаңағы жақсылыққа шақырып, жамандыққа қайтару деген соны білеміз біз. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жалпы келесі хадистерінің бірінде айтқандай, жаңағы кімде кім жаңағы жамандықты көре тұрып, оны қолмен қайтару, немесе тілімен қайтару, насихатпен қайтару ол міндет болып табылады. Ең жаңағы төменгі деңгейі ол жаңағы оған жек көрініш көрсету дейді. Сондықтан сол сияқты басқа да пайғамбар Алла Тағала қасиетті Құран Кәрімде Аймұран сүресінің 110-ші аятында мұсылман жақсылыққа шақырып, жамандықтан қайтарушыларды былай деп сипаттаған. Kuntum hayra ummetin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Allah Taala qasiyetti Quranda mu'min musulmanlarda bulay dep sifatlaydı. Sendirdin jaqsı adamlardan arasından jaqsı ümmet bop, eng khayırlı ümmet bop şığularının biri ol жақсылыққа шақырып, жамандықтан қайтару болып табылады. Сол сияқты біздер кез келген мұсылман адам жалпы өз дінін ұстанғандықтан ол жаңағы жақсылыққа шақыру кезінде де
onun жақсылыққа шақырудың өзінің жолдары бар, шариғат үйретіп берген. Сол сияқты біздер жаңағы жақсылыққа шақырған уақытта байсалдылықпен, сабырлықпен, көркем мінезділікпен, жылы лебізбен жаңағы жақсылыққа дінге шақыру міндет болып табылады. Пайғамбарымыз жаңағы жалпы қасиетті Құран-Кәрімде Алла Тағала мұсылмандарды дінге шақырған уақытта жалпы айтқанда соны жолын көрсетіп үйреткен уақытта "Удъу иля сабили роббика бил хикмати вал мауъизатил хасана ваджадилхум биллати хия ахсан" дейді. Дінге шақырған уақытта біздер "Удъу иля сабили роббика бил хикма" хикметпен, даналықпен, парасаттылықпен шақырып және жылы көркемділікпен, жылы лебізбен шақыру керек деп жаңа айтқан сияқты. Мына қазақта ата-бабамызда сөз бар, жылы-жылы сөйлесең жылан ұясынан шығады деген сияқты. Сондықтан біздер әр уақытта дінді насихаттаған уақытта, жеткізген уақытта оны көркемділікпен солай көркемділікпен, көркемділікпен шақырып жүрсек, ол нұр үстіне нұр болады. Енді жалпы жаңағы келесі хадистердің бірінде пайғамбарымыздан жеткен көптеген жаңағы хадистер бар. Соның бірінде жаңағы дінге шақырушы немесе жақсылық жамандықтан қайтарып жақсылыққа жамандықтан қайтарып жақсылыққа шақырушы адамның сипаттарын мына дін ғалымдары Абу Лайс Самарқанди өзінің кітабында былай деп айтқан екен. Бірінші, дінге жалпы жақсылыққа шақыру үшін оның бойында білім болу керек. Білімсіздік болмау керек. Екінші, ол мақсатын біліп алу керек. Бірінші, қандай мақсатта ол дінді көркейту үшін, дінді насихаттау үшін деп сондай ниетте болу керек. Екінші, аш-шафаату аля ман ямуруху биллейн дейді. Жаңағы жұмсақтылықпен, көркемділікпен шақыру керек дейді. Одан кейін Алла Тағала жаңағы Муса алейхиссаламды жаңағы Муса алейхиссалам Харун екеуі жаңағы дінге шақырған уақытта Алла Тағала Тоха сүресінің аятында келді. Уақулу лаху қаулан лай. Фирғауынды дінге шақырған уақытта оларға жақсы жұмсақ сөз айт деп жаңағы екеуін үйреткен екен. Сол сияқты төртінші, сабырлы, бойында сабырлық болу керек. Дінге шақырған уақытта ешкіммен жанжалдаспай, біреуге дөрекілік көрсетпей, жақсылықпен шақыру керек деген сияқты. Одан кейін амара бил мағруф ванха анил мункар. Жаңағы Алла Тағала Құран Кәрімдің Луқман сүресінің, Луқман алейхиссаламның жаңағы айтқан уақытта, үйреткен уақытта уамур бил урф ванха анил мункар васбир аля ма асабак. Жаңағы біздер дінге шақырған уақытта бірінші жақсылыққа шақыр, жамандықтан қайтар және соған сабыр қыл деп үйретіп өткен екен. Сондықтан жаңа келесі бесінші, айякуна амилан, дінге шақырушы, жақсылыққа шақырушы, жамандықтан қайтарушының бойында не табылу керек? Оның бойында сол өзі айтқан нәрсесіне амал ету керек. Өйткені Алла Тағала қасиетті Құранда да үйреткен, өзі айтқан нәрсеңе амал ету керек деп Алла Тағала пайғамбарымызды үйреткен сияқты басқа момын мұсылмандар. Сондықтан жалпы Алла Тағала мына айтылған уағыз насихатымызға амал етуді баршамызға нәсіп етсін. Дұға тілектерімізге қабылдығын беріп, елімізге тыныштық, халқымызға бірлік берсін иншалла.